Мемлекет башысы Қасым-Жомарт Тоқаев қазақстандықтарды Жеңіс күнімен құттықтады. Хаттың мәтіні ақорданың ресми сайтында жарияланды. Биыл мереке күні өзгеше ахуалға тұспа-тұс келсе де, майдангерлердің ешбірі елеусіз қалған жоқ деді президент. Бұл мерейлі мереке, қанқұйлы жауды күйрете жеңіп, туған жерін қорғап қалған әкелеріміз бен аталарымыздың өшпес ерлігін дәріптейді. Қазақстандықтар қиын қыстау кезеңде батырлық пен жанқиярлықтың жарқын үлгісін көрсетті. Майданға аттанған 1 миллион 200 мың азаматымыздың жартысы елге оралған жоқ. Біз ер жүрек аға буынның алдында мәңгі қарыздармыз. Олардың қайсарлығы мен төзімділігінің, табандылығы мен патриоттығының арқасында бейбіт заманда өмір сүріп, жарқын болашағымызға жол аштық.